Қазақстанның 16 өңірінде, оның ішінде Қостанай облысында да бала құқықтары жөнінде уәкілеттілік тағайындалды. Олардың қатарында үкіметтік емес ұйымдар мен қоғамдық бірлестіктердің жетекшілері, балалар құқығын қорғауда тәжірибесі бар азаматтар бар. Енді баланың құқықтары мен мүдделерін бұзылған жағдайда ата-аналар, балалар және басқа да кез келген азаматтар өз аймағында уәкілеттердің көмегіне жүгіне алады. Кандидаттардың облыс пен республикалық маңызы бар қала әкімдерінің шешімімен тағайындалды. Бала құқықтар жөнінде уәкіл баланың құқықтары мен заңды мүдделерінің бұзылуы туралы өтініштерді жергілікті атқарушы органдарда және өзге де ұйымдардың әрекеттеріне немесе әрекетсіздігіне қатысты шағымдарды қарайды. Олар сондай-ақ балаларды қорғау саласында мәселелерді шешуге арналған заң жобаларын ілгерілуге қатысады. Сонымен қатар бала құқықтар жөнінде омбудсмендер балаларға арналған ұйымдарға кедергісіз кіре алады. Сондай-ақ олар қоғамдық негізде жұмыс істейді.